Астанада Маңғыстау облысының мәдени күндері аталып өтті. Шара аясында ұйымдастырылған көрмеде Ақтау қаласының 100-ге жуық сурет көпшілікке көрсетілді. Оның ішінде дейтін жиіпс бар, фото көрме бар, картиналарымыз бар сол. Бұл жерде дейтін түгіл Маңғыстаудың тау тастары, өзіміздің Каспий теңізі жағалауы, Ақтау қаласының көрініс бейнелері, фото көрмелері де солай барлығы. Сол осы біз Маңғыстауымызды көрсеткіміз келді. Көрмеде сурет қана емес, түрлі ракурспен түсірілген фотолар да бар. Олар да Маңғыстаудың менмұндалап тұрған түрлі бейнелері. Енді ақтаулық суретшілер Астананың келбетінде дәл осылай қағазға түсірсек дейді. Экспоға келгесін, біз Астананың жан-жағынан әдемі-әдемі көріністерді жаздық, этюдтар. Енді болашақта арманымыз алдағы уақытта Астанаға келіп, біз өз Маңғыстаудың суретшілерінің атынан бір көрме жасағымыз келеді Астанаға арнап. Алла қаласа, енді оны келесі жылға ұйымдастырамыз. Біраз материал жинадық. 200-ге жуық туынды ішінен таңдалған бұл суреттер 20-ға жуық автордың туындылары. Ақтаулықтар енді бұл туындыларды Алматы қаласының тұрғындарына таныстырып, одан әрі еліміздің басқа да аймақтарына сапарлауды жоспарлап отыр. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде 200 мың жәдігер бар. Оның 44 мыңнан астамы алтынмен апталған. Ал музей құндылықтарының бірі де бірегейі ол алтын адам. Саханзадасының киімі 4 мыңға жуық алтынмен безендірілген. Әшекейлер барыс, бұлан, таутеке, арқар, ат, сонымен қатар түрлі құс бейнелерін беретін хайуанат нақшында жасалған. 1969 жылдары табылған Есік қорғанынан. Бесінші қорғаннан сол алтын адамның өзі зерттей келіп, оны сол Сақ ханзадасы деген атқа ие болып кетті. Алтын адамның бойындағы бүкіл шытралары, мынау бас киіміндегі, жалпы қару жарағындағы алтындаған заттардың әрқайсысының саны өзі 4061-ге жетіп тұр. Алтын адам экспонаты мұражайдың алтын залында орналасқан. Қазба жұмыстары кезінде табылған құнды заттардың барлығын да осы жерден кездестіруге болады. Әшекейлері, астабаға, қару жарағы да өткеннен сыр шертеді. Айта кетейік, Саханзадасының бас киімі кейінгі қазақ киім үлгілеріне ұқсас. Биік, ұзындығы 70 сантиметрді құрайды. Музейге келушілердің саны айына 60 мыңнан асады. Олар үшін тарихи және танымды тұлға алтын адам дейді музейдің бас қор сақтаушысы Рыскүл Бекталиева. Қасында оның ақинақ деген қысқа қанжары бар, қылышы бар, қолында қамшысы бар. Мысалы, соның барлығы мойнындағы гривна дейміз алқасы, тіптен құлағының тұсында мысалы бирюза, көк ақық дейміз ғой, сондай тас орнатылған сырға да болған. Енді сырғаны білеміз, көпте ер азаматтар таққан, ол тіпті мысалы мынау таптық орналасуда соның белгісі ретінде бір үлкен жоғарғы таптың өкілі ретінде сондай айқындайтын сондай бір белгілері болған. Алтынды да тат басады. Сондықтан мамандар үшін музей климатологиясы басты назарда. Ондағы температура мен ылғалдылықты қалыпты сақтау жәдігерлердің жарамдық мерзіміне тікелей байланысты. Алматыда Игорь Петраковтың «Жұмақ мекен» атты фотокөрмесі ашылды. Мұндағы суреттерден Таиланд пен Вьетнам елдерінің өркениеті, мәдениеті мен табиғаты жайында кеңінен ақпарат алуға болады. Өзге елде демалған өте қызық. Өзге мәдениет, дәстүр, табиғат пен сөзсіз жаңа дүниетаным. Өйткені басқа мемлекетке баратын адам алдын ала сол жердің ерекшеліктері туралы біліп алғысы келеді. Үнді-Қытай жарты аралында орналасқан Таиланд пен Вьетнам елдері бүгінде экзотикалық демалысты қалайтындардың ерекше сұранысына ие. Бұл көрмеден кез келген адам өзіне жаңалық ашады. Сонымен қатар суреттерден теңіз, жеміс жидектермен ерекше архитектураларды тамашалайды. Ал ол елде болған адамдар керемет демалысын еске алып қайтары сөзсіз. Фотографтың ойынша минералды тұздардан тұратын таза теңіз ауасы денсаулыққа керемет әсер етеді. Экзотикалық саяхаттан әсер алған фотограф дәл осы жерде жұмақ мекеніне теңеген екен.